Ізгі амалдардың сауабы еселенетін айда қала мешіттері мен зекет қоры қайырымдылық шарасын өткізді. Акция барысында әлеуметтік жағынан аз қамтылған және мүмкіндігі шектеулі 200 жанға азық-түлік өнімдері үйлестірілді. Сауапты іске мешіт имамдарынан бөлек зекет қорына қаражат аударған кәсіпкерлер мен қайырымды азаматтар да атсалысты. Шараны ұйымдастырудағы мақсат игілікті іс арқылы көпшілікті сауапты шараларға жұмылдыра отырып, мұқтаж адамдарға көмек беру, дейді мешіт имамдары. Шын мәнінде мына ислам діні әрдайым мына қоғамның пайдасына, елдің игілік жолында жұмыс істеуге бізде ұмтылдырады. Дін қызметкерлері әрдайым қолдан келіп жатқан жақсылықтың бәрін еліміз үшін, жеріміз үшін, мына асыл дініміздің имандылықтың көркеюі үшін, дұрыс ұрпақтың өсіп жетілуі үшін қолдан келген көмегін жасайды. Мешіттегі ағаларға көп көп рахметімді айтамын. Өйткені мен жалғызбасты анамын, екі балам бар, Қызылжарманда тұрамын. Осындай рашкиім ай 2-3 беріп жатыр, көп көп рахметімді айтамын. Осындай болып тұрса екен деймін.